Елімізде ақылы жолдардың саны артады. Көлік министрлігінің мәліметінше жөндеу жұмыстарының аяқталуына қарай ұзындығы 2200 шақырым автожолдың 11 қосымша учаскесінде ақылы жүйе енгізу жоспарланып отыр. Бұл қатарда Қызылорда, Арал, Ақтөбе, Мәртөк, Ақтау, Бейнеу, Шу, Бұрыл, Байтал мен Қандағаш, Мақат және өзге де жолдар қарастырылған. Ал жол жүру ақысынан алынған ақша олардың жағдайы мен қызмет көрсету сапасын жақсартуға, қозғалыс қауіпсіздігін арттыруға бағытталмақ. Қазіргі уақытта Қызылорда, Арал, Ақтөбе, Мәртөк пен Қостанай, Троицк автожолдарының 3 учаскесінде ақылы жүйесін енгізу бойынша жобалар әзірленген. Ол учаскелер 1 қазаннан бастап ақылы болады, ал қалған жолдар бойынша тиісті ұсыныс 9 қыркүйекке дейін қоғамдық талқылауға шығарылған.